адаммен жұмыс істеу керек. Әр жаңағы жаспен жұмыс істеу керек. Тәжірибемен беделді алып, жаңа энергиямен күшті қосатын болса, бұл мықты қоғамдағы нақты өзекті мәселелерді көтеретін кеңес болады. Ондай қаржы деген жоқ, қаржы бізде бөлінген емес. Ассалаумағалейкум. Мен Дархан Абдуахит, Хабар 24 арнасының эфирінде «Бес реформа белестері» бағдарламасы. Қоғамның міндеті пікір айту, бақылау, ал биліктің мақсаты сол айтылған мәселені шешуге ықпал ету, жағдай жасау. Біз бүгінгі бағдарламаны ұлт жоспарының 99-шы қадамына тағы бір мәрте арнауды жөн көрдік. Себебі биыл қоғамдық кеңестер үшін айтулы жыл болды. Тоқсан тоғызыншы қадам мемлекеттік органдар мен әкімдер жанындағы қоғамдық кеңестердің стратегиялық жоспарлары мен аумақтық даму бағдарламаларын, бюджеттерді, есептерді, мақсатты индикаторларға қол жеткізуді, азаматтардың құқықтары мен еркіндіктерін қозғайтын нормативтік құқықтық актілер жобаларын, бағдарламалық құжаттар жобаларын талқылау бөлігіндегі рөлдерін күшейту, қоғамдық кеңестердің өкілеттіктері мен мәртебесін заңмен бекіту, мемлекеттік шешімдерді қабылдау ашықтығын арттыру. Қоғамдық кеңестердің басты жұмысы бақылау дейтін болсақ, сол бақылау 4 жолмен жүргізіледі. Басшылар есеп береді, қоғамдық тыңдаулар өткізіледі, сараптама жасалып мониторинг жүргізіледі. Өткен 2 жылдың ішінде, мәселен, түйткілді деген 600-ден астам мәселе қоғамдық тыңдауларда талқыланған. Ауыз су, тұрғын үй құрылысы, жол мен медициналық қызметтердің сапасы. Осы сынды көп жағдай жайында айтылып, оларды шешудің тетіктері қарастырылған. Қоғамдық мониторинг нәтижесінде, мысал ретінде айтатын болсақ, Жамбыл облысының кеңес және шахан елді мекендерінде игерілмей жатқан суармалы жерлер бар. Соларды игеру бойынша облыстық көлемде жаңа қаражат бөлініп, 3000-нан астам гектар жер халық игілігіне, демек диқаншыларға, шаруаларға берілді. Бұл бір мысал. Екіншіден, Қостанай қаласының ішкі жолдарын жөндеу жұмыстарына қаражат бөліну мәселесі, және де Федоров аудандарында жылу трассаларын ретке келтіруге қаражат бөліну мәселелері, және де Қара балық елді мекенінде өзендерде және де өтпелдер салынуда. Осында жұмыстар жалпы атқарылды. Астана қаласы қоғамдық кеңесінің 25 мүшесі бар. Кеңес құрылғалы бері бірнеше мәрте бас қосты. Бірқатар басшылардың есебін тыңдады, көпшілікті толғандырған мәселелердің шешілуіне үн қосып білді. Жол мәселесін қарадық, өйткені аялдамалар, сосын жол, сол автобустардың уақытында жүруге әсер етеді. Осы мәселелерді қарап, оған алдын ала күллі сол жерде істейтін мекемелердің басын жинап, солармен кеңесіп, кеңейтілген отырыс болып, содан кейін біраз мәселелерді біз көтеріп акиматқа, әкімнің алдына, одан біздің сол жердегі күллі басқармаларға өзіміздің нұсқауларымызды көріп, өзіміздің халықтың айтқан наразылығын білдіріп, соған әжептәуір көп бүгінгі күні жақсы жағдайлар жасалды. Ұлт жоспарындағы тапсырмаға сәйкес қоғамдық кеңестердің мәртебесі заңмен бекітілді. Бекітілгендіктен құзыреті кең. Егер қажет болған жағдайда қандай да бір мәселені шешу үшін саланың сабын ұстаған басшының өзі шақырылады. Өзіміздің кеңейтілген кеңесте біздің жергілікті полицияны тыңдадық. Сол жерде 100 шақты сұрақтар болды халықтан. Ол халықтың сұрақтары неге берді? Өйткені олар бізге сенеді. Жаңағы алдымызға қойып, олардың алдына біз өзіміздің жергілікті полицияның басшысын қойып, олардың орынбасарларын қойып, есеп бергіздік. Сол есеп берген кезінде халық өзінің ойындағы пікірін, шешілмеген мәселелерін айтты. Шешілмеген мәселелерді біз бақылауға алып, арғырай соны шешуге көмектесіп жатырмыз. Ақпарат үшін айта кетейін, Қазақстан бойынша 229 қоғамдық кеңес болса, олардың құрамында 4000-нан астам адам бар. Басым бөлігі бұл дегеніміз 75% азаматтық қоғамның өкілдері. Біз бүгінгі күні халыққа қажеттілігіміз бар деп есептейміз. Біріншіден, заң бойынша біз бекітілгенбіз. Заңды ешкім бұза алмайды. Ол бір. Екіншіден, миллиондаған халық бізде Астанада бар. Ол халық бәрі бүгінгі күні бір тұтас барып, мемлекеттік органдарға өздерінің пікірін айта алмайды. Айтқан кезде де олар дұрыстап оны зерттеп жеткізе алмайды.
Аймақтардан бөлек республикалық деңгейде жұмыс істейтін қоғамдық кеңестер бар. Солардың бірі Дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің жанынан құрылған. Биыл мұндағы кеңес мүшелері жастар мәселесіне көп көңіл бөлді. Әр адам мен жұмыс істеу керек. Әр жанағы жаспен жұмыс істеу керек. Мына дін жағынан неге десеңіз, оларға жақсылап түсіндіру керек. Жанағы дінің өзі мазмұны керек нәрсе. Әр адамға керек. Бірақ та мынау радикальный жаңағы жағынан ол бізге өте қауіпті. Егер сіз бізде мынау бет жабу, әйелдер қара киімді кию, ондай біздің дәстүрімізде, біздің тарихымызда болмаған. Сондықтан шетелдегі неше түрлі радикальный жаңағы движениелер бар, содардан жастарды сақтау керек. Бүгінгі күні үкіметтік емес ұйымдарды қолдау жөнінде көп жұмыс қолға алынған. Олардың қызметі де қоғамдық кеңестің назарында. Волонтерство бар ғой, гражданское общество жағынан. Осыған біз өте көп бөлініп жатыр. Үкіметтің гранттары бар, оны көбейтіп жатырмыз. Размерлерін көбейтіп жатырмыз. Жаңағы форумдар болды, президенттерді шақыртып жатырмыз. Екі жылдың ішінде қоғамдық кеңес бірегей институт ретінде қалыптасты дегенімізбен оның қызметі үнемі жетілдірілмек. Мысалы, осы уақыттың ішінде 9000-нан астам нормативті құқықтық акті жобаларының әрбір 10-ына түсініктеме берілген. Әрине, бұл халыққа пайдалы, алайда қыруар еңбекті талап етеді. Қоғамдық кеңестердің жалпы жұмысының басым көпшілігі уақытын алатын осы нормативті құқықтық актілерді қарау. Бұл өзіндік бір қиындықтар туғызады. Қандай қиындықтар? Мәселен алатын болсақ, бір нормативті, кез келген нормативті құқықты актын алатын болса, бұл бір екі парақта, екі қағазда келетін зат емес. Ол өте бір бума болып келеді. Оны қарап оқып шығу үшін уақыт керек бірінші. Екіншіден біліктілікті қажет етеді. Арнайы саланың маманын тартуды қажет етеді. Мысалға заңгерді, мысалы айтатын болсақ, егер де экологияға қатысты болатын болса, эколог маманын тарту қажет болады. Демек оған дұрыс ұсыныс беру үшін. Әрине, бас артық қаражат болса, бұл мәселеде шешімін табар ма еді. Ақшаның қарастырылмауы қолбайлау екені рас. Кеңес мүшелеріне жалақы төлеу емес, күнделікті жұмыстағы шығындарды өтеу өзекті болып тұр. Мәселен, іссапарға шығу, түрлі жиындарды өткізу. Мұның бәріне қаражат керек. Бұл мәселеде биыл үкіметтік деңгейде көтерілді. Әрбіреудің өзінің жұмысы бар. Жұмысы бар болғанда осы біздің отырысымызда не болмаса зерттеу жүргізген мәселесінде де оған біріншіден құжат керек. Қағаздар керек, қалам керек. Әрбір десін істеген уақытында компьютерсіз біз ештеңе істемейміз. Одан көп өйту мәселесінде қазір принтер андай-мындай дейді ғой, солар керек. Соны оған қаржы керек. Ондай қаржы деген жоқ, қаржы бізде бөлінген емес. Қоғамдық кеңестерге мүше жастар аз. Толық құрамның орташа жасы 54 деп есептейтін болсақ, бұл қатардағы жастардың үлесі небәрі 5%. Қоғамдық кеңестің бұл сапалық құрамы бұны кемшілік деп алуға болмайды. Ол жердегі мысалға негізінен бұл қалай қалыптасты деген келетін болса, қалыптасқан кезде ең басты бұл жерде халықтың таңдауымен қоғамдық кеңес мүшелері болады. Ол халықтың қалауымен болған адамдар. Бұл жердегі былай айтқан кезде қоғамның ардагерлері бұл кісілер. Олардың бізге ең жақсы, мысалы олардың бірінші тәжірибесі бар. Мына жанда тәжірибе болатын болса, ардагерлері тәжірибе және де олардың сол қоғамдағы беделі. Енді бізге тағы қажетті жастарды көптеп тартуымыз керек. Жастарды көптеп тартуымыз қажеттілігінің себебі жастар жаңа күш, жаңа энергия, жаңа идея алып келеді. Демек, мына жерден тәжірибе мен беделді алып, жаңа энергия мен күшті қосатын болса, бұл мықты қоғамдағы нақты өзекті мәселелерді көтеретін кеңес болады. Қоғамдық кеңестер мен мәслихаттардың қызметі кейбір кезде бірін-бірі қайталай ма? Бұл да соңғы кезде көтеріліп жүрген мәселе. Сондықтан екеуінің өкілеттігінің аражігін ажырату керек деп санайды сарапшылар. Сонымен қатар түрлі деңгейдегі қоғамдық кеңестердің өзара байланысын нығайту да күн тәртібінде тұр. Қоғамдық кеңестердің ролін қайтсек күшейтеміз. Осыны саналуан, сондықтан бұл мәселе үнемі талқыланады. Ең бастысы өткен екі жылдың ішінде институттың берік негізі қаланды. Біз әлі бес реформа белестері бағдарламасында әр саладағы өзгерістер жайында айтатын боламыз. Елді шпаққа шығарар ұлт жоспары ұтымды орындалсын. Сау болыңыздар. We'll be right back.